Рамазан айының 8 күні өтті. 21 күні қалды. Не істеп үлгердің? Қуанышта шүкіршілік, қиыншылықта сабыр еттің бе? Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Мүмінің ісі таңғаларлық ғажап. Оның ісінің барлығы ол үшін қайырлы. Әрі бұл мүмінен басқа ешкімге берілмеген. Қашан оның басына бір қуаныш келсе, ол Аллаға шүкіршілік етеді. Және онысы оған жақсылық болады. Ал қашан оған бір қиыншылық кездессе, ол сабыр етеді. Онысы да оған жақсылық болады деген.